Қадырлы достар, сіздерді Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясында өтетін ағаштан жасалған үрмелі аспаптар квинтетінің тұсаукесер кеш атты концертіне шақырамыз. Көркемдік жетекшісі Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген қайраткері Жанат Ерманов. Михаил Лермонтов атындағы мемлекеттік академиялық орыс драма театры «Есіктер жабылады» атты қызықты комедияға шақырады. Бұл тұрмысы орташа француз отбасының қарапайым өмірі туралы оқиға. Жеңіл әзіл, өткір диалог, қызықты жағдайлар. Бір сөзбен айтқанда, сіз бен біздің дәл психологиялық бейнеміз. Театрға келіп, заманға сай комедияны көріп, көңіл көтеріңіздер. Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті мұражайында Қазақстан суретшілер одағының мүшесі, халықаралық шабыт жастар фестивалінің дипломанты Анар Әубәкірдің кешегі мен бүгінгінің сабақтастығы атты жеке көрмесі жалғасуда. Анар бүкіл ғұмырын қазақ халқының эпикалық символизм және реализм стиліндегі өнерін дамытуға арнады. Оның жұмыстарына қарап, кешегі мен бүгінгінің арасын ұштастыра білгенін аңғаруға болады. Жіберіп алмаңыздар. Суретшілер одағы галереясы мен Олар арт агенттігі Ресейдің халықаралық қорының мүшесі суретші Хатаеның көрмесін ұсынады. Оның шығармашылық шабыт еркіндігі Қазақстанның заманауи бейнелеу өнеріне жаңа леп береді. Хатая ғарышты, ғаламды зерттеуге құштар. Сондай-ақ оның композицияларының төрт түстік басымдығы көрме қонақтарының көңілін көтереді. Келіңіздер, көрме 2015 жылдың 5 қазанына дейін жалғасады. Ықылас атындағы Қазақ музыкалық халық аспаптары мұражайы қазақ халқының музыкалық тарихына шолу жасауға шақырады. Ұлтымыздың музыка мәдениетінің тамыры тереңде жатқаны белгілі. Көрермен музей залдарын аралай жүріп, ұзақ уақыттық тарихи қалыптасу кезеңдерінде қазақ халқы бай музыкалық мұраларды қалай жаратқанын біле алады. Сондай-ақ домбыра, қобыз, шаңқобыз, сыбызғы және басқа да аспаптарда ойналған күй өнерінің даму үрдісімен жақынырақ танысады. Ғасырлар бойы сақталып келген осы мәдени құндылықтар түркітілді халықтардың әлемнің даму тарихындағы орнын айқындап береді. Біздің музейімізде көптеген көне заманнан келе жатқан музыкалық аспаптар жинақталған. Соның ішінде ең көнесі 8-6 ғасырға жататын саз сырнай музыкалық аспап. Біздің музейімізде домбыраның 24 түрін көре аласыздар. Сонымен қатар біздің музейімізде бақсы балгерлердің бақсылық аспаптарын көре аласыздар. 18-19 ғасыр. Сонымен қатар біздің музейімізде ұлы адамдардың аспаптары жинақталған. Оның ішінде Абай Құнанбаевтың домбырасы, Махамбет Өтемісұлының домбырасы, Жамбыл Жабаевтың домбырасы, Кенен Әзірбаев, Ахмет Жұбанов, Дина Нұрпейісова сияқты ұлы адамдардың домбыралары сақталған. Қазақстан Республикасы ұлттық мұражайында Отырар мемлекеттік археологиялық және Әзірет Сұлтан мемлекеттік тарихи мәдени қорық мұражайларының тарихи жады және тағылым көрмесі жалғасуда. Бұл шара ғасырлар қойнауынан сыр шерткен Қазақстан жобасы аясында және Қазақ хандығының 550 жылдығына орай ұйымдастырылуда. Көрмеге Отырар және оның айналасындағы орта ғасырлық қалалардан табылған керамикалық ыдыстар, қоладан, металдан жасалған жәдігерлермен бірге құрылыс кірпіштері мен тақташалар және көптеген құнды заттар қойылған. Бұлар бірнеше жылдық археологиялық қазба жұмыстарының нәтижесі. Сондай-ақ астаналықтар мен қала қонақтары Әзірет Сұлтан мемлекеттік тарихи мәдени қорығы мұражайының 160-ға жақын жәдігерімен таныса алады. Шығыс Қазақстан өнер мұражайында тәуелсіз Қазақстанның алғашқы көшпелі жобасы арт сапар көрмесі жалғасуда. Көрме жұмысы Ұлы Абайдың 170 жылдық мерейтойына арналған. Жобаның мақсаты ұлттық құндылықтарды мүсін және бейнелеу өнер арқылы насихаттау. Көрмеге 70-ке жуық қылқалам, графика, қолданбалы өнер туындылары мен 11 мүсіндік жұмыс қойылған. Еңбектердің барлығы Қазақстанның жас суретшілеріне тиесілі және ұлттық бейнелеу өнері мектебінің қаншалықты жоғары деңгейде дамығандығын, жас суретшілердің сапалы кәсіби дайындығын байқатады.